Рахмет, эмоцияға берілген бір эфир болды бүгін. Сонымен қатар эфир басында айтқан едім, бүгін ақиқатын айтатын меймандар да бар деп, және біраз болды күтіп отырғанына. Енді ақиқатым айтылмады, шындық толығымен шықпады деп келіп отырған мейманды студия төріне шақырайық, келіңіз. Байқағандай, Альмира тағы да студияға келуді жөн көрді. Енді кешенгі әңгіменің төңірегінде болады әрине дүниелердің барлығы. Бірақ кеше айтылмаған дүниелер қалып беді. Кешеден кейінде біраз дүние болды негізі. Егер адамның арты таза болса, я, не үшін Назгүлге жазады? Не мені жазады? Қорқыту мақсатында? Мен соны түсінбедім. Кәдімгі мен мына жақта, иә, туғанына бұрғаны биді құдай ұрғаны дейді мына бағдарламада. Бәріңіз бір осы ел арасында болып жатқан мәселені талқылап отырасыздар ғой, иә. Бірақ сол адам араларыңызда отырғаннан кейін кәдімгі мен ойдан шығарды деп ойлап отырсыздар да. Мен қалай мен ойымнан шығаратын нәрсе болса, мен басқа нәрселерді де шығара аламын да. Кәдімгі мен анама дейін білет ол нәрсені. Мен анама өтірік айтпайтын шығармын сонда. Енді кешегі эфирде болған әңгіме сіздің әлеуметтік желіңізде де сторис форматында жалғасыпты. Енді жаңа бір тың дүние көрген жоқпын. Нәтижесі де біз түйгенде түйіліптісіз өзіңізде. Сенген адам сенеді, сенбеген адам сенбейді деп. Бірақ тың болған дүние бізге шағымданған дүниеміз. Сіздің қатысушыңыз мені бопсалап жатыр. Яғни угроза дейді ғой, егер сен қоймасаң, мен бірдеме істеймін. Яғни істемей емес. Не дедің өзің Назгүлге? Бұл арада сіз блокқа лақтырған сияқтысыз. Yeah. Қара тізімге сол себепті Назгүл арқылы сөйлесіпті. Қыз айтады, Жандәулет мені қорқытып жатыр. Қорқыттың ба? Жарнама. Қалай айтсам екен? Белгілі бір ақпаратпен келді деп айтайық десек, қызға бір ақпарат емес, бұл угроза болған екен, иә. Кім тараптан деді, Жандәулет деді ма? Сонымен? Иә, yeah, Жандәулет айтқан жоқ па? Угроза салған адамның аты қандай угроза болған екен? Жандәулет Назгүлге жазды деді. Мен тарапыма какой-то бір угроза деген. Ол енді келіп тұрғаннан кейін ол нақты бір ашық бір ақпарат сияқты негізінде. Және де мен де Инстаграм желіме бір кейбір қыздар жазған болатын. Біз Жандәулеттің бұрынғы үміткерімін. Ол оны такой извращенец деген сөздері шыққан болатын. Мына жерде сенгім келмейді, бірақ та Жандәулет жайлы көп кеше үйге барып ойлаған кезде көп сөздер есіме түсті. Біз мысалдан сұрадық қой, Жандәулет шынымен де осындай ма деген сияқты. Ол мимен солай ойлайды, бірақ іспен ондай емес деген сияқты дүниелер бар. И басқалар да мысалға сондай әңгімелер бар. И кешегі мен сенбеп едім, Галина, біз екеуміз сол бір күн алдын тауға барған кезде маған осы шет жағасын айтқан болатын. Мен сенбедім. Қой, Жандәулет ағамен біз имам жайлы әңгіме айтып жүрген ағамен ондай нәрсе болуы мүмкін емес деген кезде. И сол қыз айтты, осы жаққа келіп жасырмай айтамын деді. И ертесі келіп айтып отыр, мен шок болып қалдым. Не айтатынын білмедім да. И мен тұрамын да, шынымен де егер Жандәулет аға сондай болып кеткен болса, өзін ол білмейтін шығар мүмкін. Бір психологиялық бірдеңке ма, ол миымен солай ойлағанмен ісімен андай дүние жасап жүрген адам. Ол қалай, ол егер ол сондай нәрсе жасап жүріп, миымен де ондай нәрсе ойлай білмеймін, вообще шатасып кеттім. Ол адам қалай ондай болады? Іспен жасап жүрген дүниесін сөзімен айтылып кетпеуі, қалай ұстап қалмау? Бір ортада отырып негізінде ондай бір дүниелерін байқадыңыздар ма? Енді қыз сыртта ғана емес қой, іште де бар ғой. Сіз барсыз өте әдемі, сымбатты қыздар, үміткерлермен қатарлас қыздар дегенмен де сендерге де сондай бір қадамдары болды ма әлде? Дегенмен де бұл сыртта ғана болған ғой. Мүмкін емес. Біз қазір дәл осы жағдайда былай танып отырып айтатын болсақ, мүмкін емес деп айтады. Өйткені Жанолет ағаның бір қызға барып жабысып, бір қызға барып артық әңгіме айтқан мен көрген емес. Возможно, шындық деп ойлаймын, бірақ қыздар да бір кішкене бір приукрашивает дейді ғой. Сондай да бір қосып жерген сияқты, бірақ ондай бір подкат, бір құшақтау деген не мен негізінде сенем болған шығар деген сияқты. Себебі мен осында аз уақыт отырмын ғой, екі ай
мен тарапыма болған жоқ, бірақ киноға барайық па деген сөздер негізінде мен тарапыма болған. Иә, дос болайықшы деген кейбір сөздері сәйкес келіп тұрғаннан кейін мен сеніп отырмын негізінде. Анда жаңа айта кеттің ғой, бір бұрынғы үміткерімін мен осай-досай извращенец деп айтты деп. Ол қай қыз екен? Есімін атай аласың ба жалпы? Негізінде Инстаграмды көрсетпей қойыңыз деп айтқан едім, бірақ оның аты Аида ма? Ой, қызық екен. Осындай бір ситуация шыққан кезде ғана қыздардың барлығы оянады да, оны неге дер кезінде айтпаған ол? Өйткені қыздар ұялады. Мен де жауап бермей қойдым, себебі нақты бір фейк емес пе? Вроде фейк емес, мен телефон берсем мен көрсете аламын. Негізінде қыздар бұндай дүниені айтуға ұялады. Өйткені неге Галина айтпады, неге басқасы айтпады, неге Жазира айтпады деген сияқты. Өздерін ар намыстан ойлайды, істеген адам емес, соны істеткізген қыз кінәлі деп жаңа қоғамның өзі сондай болғаннан кейін қыздар өздерін намыстарын өздері ойлап солай айтқысы келмейді. Ал бірақ та Альмиран қазір егер шындық болса, соны ұялмай келіп айтқанын, өйткені дұрыс болды. Немесе басқа бұдан да басқа үміткерлер келеді мысалы, 15 күнде қаншама үміткер келеді жандәуретаға. Кеше ғана тағы бір үміткер келді. Оның да өмірі қор болмауы кім кепіл мысалға? Жоқ, неге мысалы Галинаға иногда жыным ұстайды да, бай өзіме тартайын десем, сөйлесейін десем, бірақ тарта алмаймын, білмеймін неге екен, бір какой-то барьер тұрады. Яна жаңа жандәулет маған да жабысты, күшпен ұстады деген сияқты неге қазір айтып отыр? Қызық-қызық. Дегенмен де тағы да бір мүмкін шындығы бар шығар Альмираның. Қазіргі келіп отырған себебі не? Сол угрозаға байланысты жауабы бар ма? Және жандәулеттің қандай ақпараты бар соншалықты қорқытуға дейін тұратындай? Барлығы сәлден кейін ашылатын шығар мүмкін, кім біледі, талыстамаған. Ал құрметті көрермен, студия төріне Альмира ерген болатын. Жандәулеттің бұрынғы үміткері. Қандай айтатын шындығы бар, қандай ақпараты бар, және екінші рет келуге не түрткі болды, міндетті түрде сұраймыз, білеміз. Әуелі «Мезгілсіз сезім» телехикаясында қандай қызықтар болмақ, барлығын бірге экранға назар аударып көріп алсақ. Ол қызды жақсы көретініңізді көзіңізден байқадым. Сізден күдері зөң керек екенін түсіндім. Мезгілсіз келген махаббат оқиғасы. Маған тұрмысқа шығасың ба, Бәхтер? Анасынан айырылған жас өспірімнің жан айқайы. Менен сұрамай, бәрін өзгертуге бола ма екен, әке? Сезімге селкеу түсірген тұманды ойлар. Менің де қалағанымша өмір сүруге хақым бар. Қайтамнан мен сенен есеп сұрауым керек. Мезгілсіз сезім телехикаясы. 13 мамырдан бастап жұмыс күндері 16:00-де НДК-да. Я құрметті көрермен, «Мезгілсіз сезім» телехикаясы 16:00-де НДК телеарнасынан көрсеңіздер болады. Ал Альмираға көшсек, е, Альмира. Жандәулеттің тарапынан Назгүлге хабарласып, өзара қандай әңгіме болды? Мен айтайыншы. Айта қойыңыз. Болады ма? Не үшін, я? Олай айтады. Неге олай боп салайды мені? Қалай екен, қазір айтып беремін. Менде ол қыз туралы біраз ақпараттар бар. Мен оны шығаратын боламын, егер ол историясын өшірмесе дейді. Егер оның сондай істемеген рас болса, не үшін оның историямды өшір деп айтыватыр, және ол нәрсемен неге мені боп салайды? Мен ол нәрсені, я, ол айталмай тұрған нәрсені мен өзімаға айтып берем. Мен оның қасында, мен ол шындықты мойындап қойғанмын, я, мен ондай өткенім болған. И мен олай өмір сүруге хақым жоқ па сонда? Ал ол өтірікпен солай өмір сүріп жатыр. Ал мына жақта сүттен ақ, судан таза адам сияқты. Менден екі қыздан да ақпарат келді. Бір қыз айтты, я, ол маған жазатын, ол өте ақылды адам. Телеграмнан жазатын деді. Чтоб екеумізден де өшіп қалу үшін одан кейін сообщение. Ол менің құрбыма да жабысқан деп айтты. Одан кейін бүгін тағы да жазды бір қыз. Жаль, что менде ақпараттың бәрі өшіп қалған деді. Ал мына жақта дым эмоция жоқ та ол адамда. Былай отырады андай. Бір мен анам айтады да былай, үйде мен ұйықтай алған жоқпын шынымен де. Мысалы, кейбір адам өлтіргіштер, мен адам өлтіргіш деп оны айтып тұрған жоқпын, мысалға келтіріп жатырмын. Таппайды ол адам өлтірген, өйткені ол сондай сүттен ақ, судан таза болып отырады. Маған қаншама сөз жазсын, не үшін жандәулетке олай істеп жатырсың деп. Ал мен шынымен егер ойдан шығаратын болсам, мен ойдан шығаратын дүнием жетіп жатыр. Ол нәрсе емес. Менің қолымның ұшы тимеген деген нәрсе ол өте қате шынымен де. Бұл дүниенің енді дәлелсіз ешқандай ақиқатына түбіне жету қиын дүние, бірақ енді екі тарапты отырғызып қойып, бір-бірлерінен сұрақ жауап алу мүмкін. Және жандәулеттің бопсалағаны рас па? Мән жайын түсініп алайық. Сіздің өткен өміріңіз дей ма? Өзіңіз енді мен
бір түрлі болып отырмын жандәулет, енді ақыр бопсалапсың, онда бопсалауының нәтижесін жүзеге асыр, келе ғой ортаға. Мына жаққа шығып бопсаласаңшы, неменеге олай тығылып, біреудің артынан бопсала отыр. Бетейкші, анық фактілерді. Енді эмоцияны көріп отырмын, бірақ эмоциямен емес, фактпен сөйлейікші. Хорошо. Кеше, так, кеше енді мен Альмира сторис салды. Сторис салғаннан кейін сен Назгүлге жазғаның рас па? Жалпы Шақмырзы, кеше барынша қыздың абыройын ойлап үндемеуге тырыстым ғой. Неге? Себебі біз ер азаматтар, бізге как бы сөз айтылады, ұмытылады кетеді. Ал қыз бала пальон болашағын дақ болып қалады, сол үшін мен үндеген жоқпын. Ал енді Назгүлдің темасына келетін болсақ, бұл кісі эфирден шыққаннан кейін жылап та, эмоциясын білдіріп те, жаңағыдай біреулердің скрин жасаған YouTube-тан, комментарийлардан директке жазған бір непонятный бір аккаунттардың скрин жасауы, өзіне посттар салып, стористе салып отыр екен да? Салып жатыр. Сосын мені блокқа тығып тастаған екен. Сосын Назгүлге жаздым, Назгүл подругаң айтса, стористе удалить ете сасын. Бұдан маған да, кімге, Альмираға да жақсылық алып келмейді. Сосын қазір ол үйтіп екеумізді прям бітіп ақпарат ақтара беретін болсақ, бұл қыздың да арты таза емес. Егер түбінде ол балалықтан алып беретін болсақ, менің де артым таза емес деген келтірдім. Одан кейін WhatsApp қой шықты. WhatsApp блок емес, маған жеке шыға беріңіз деп. Сосын өзіңе де жаздым. Әй, бұл нәрсе саған да маған да жақсылық алып келмейді. Мен сені елдің алдында қара бет қылайын деп жатқан жоқпын. Или мен сенің абыройыңды жерге төгейін деп жатқан жоқпын. Просто эфирде болған тема болды, жабылды ма? Нақты не жазсын, айтсаңшы. Бар ма скринің? Скрин шығаршы, өтініш. Шығарсылақшы, Шақмырза. Шынымен қазір пальом ақиқат болып, мен саған не деп жаздым, соны да шығарсыз. Мен түсінбеймін бар ғой, өзіңізді ақтап алу үшін немесе анау жол апаты болды деп соны ұмытып қалғансыз ба? Бәрі мен түсінбеймін бар ғой, соны шығарып есте сақтау. Сен неғып әңгімеден қашып отырсың? Мен айтып шығарған жоқпын. Мен де бір жарым жыл бұрын болған нәрсені дәл қазір әкеп, өзіңізді ақтап бір әңгімені айналдырып алып кеткіңіз келе ме? Яғни бір бопсалайтындай ақиқаттың бар екендігін және Жандәулет оны білетінін сіз растайсыз. Жалпы Шақмырза, бопсалау деген мен мойындай аламын, ол мойындай алмайды. Назгүлдің өзі сұрайды, мен не деп жаздым мен саған? Түске дейін иман, түстен кейін иван бол. Жоқ, тоқта, сен аузыңа сәл байқап сөйле, тоқта. Стоп, егер, қара, егер, жарайды, қаржы, по факту қояқшы, егер мен саған, сен жаңа айттың, киноға дейін бір сағат көлікті әңгімелесті деп, егер мен саған бір сағат киноға дейін көлікте тиіскен болсам, неге сен көліктен түсіп кетпедің, киноға менімен бірге бардың? Бұл бірінші факт. Екінші факт, мен саған кинода тиіскен болсам, еще көп бүкіл елдің алдында, неге сен сол кинода мен басыма попкорн кигізіп, бүкіл елдің алдында мен позорым шығарып, ордан тұрып кетіп қалмадың? Үшінші факт, егер мен саған кинодан кейін машада тиіскен болсам, не үшін сен менімен 5 сағатқа шейін қорықпай бардың? Бірақ сен каждый күнде машинада отырдың ғой. Айтқан жоқпын. Бір сағат мен тоқтамаймын. Бір сағат әңгімелескенде тисті деп айтқан жоқпын. Кинода ондай қатты тисті деп айтқан жоқпын. Мен ойладым, сабасына түсетін шығар, жігіт шығар, бәрібір эфирде қандай адам, адам шығар деп ойладым мен. Жалпы Шақмырза, мен әңгімеден қашып қалдым. Менің өткенімді де прям тыңдап, менің өткенімді прям сұрағаныңыз рас қой. Прям қызығушылықпен. Мүмкін сол нәрсе үшін мен сондай жаман қыз деп ойлаған шығарсыз. Мен ондай ойда болған жоқпын. Шақмырза, не дедің? Мынау не дедің? Қазақстан екен ғой дедің да? Ол не деген сөз? Ой, Шақмырза, ол жай өзімнің әзілім ғой. Жаман ештеңе жоқ. Қандай әзіл? Қандай әзіл емес, ол просто әңгіме сондай. Түсіндір. Мен күлгім келіп тұр. Жаңа Қазақстан деген сөзге ма? Иә. Yeah. Мен не деп түсіндіремін? Неге Қазақстан? Қазақстанның бұған не қатысы бар? Ешқандай қатысы жоқ, Шақмырза. Жай мен өзім сөйтіп айтамын, бәрі мысалы тұра тұрыңдар. Әй, мынау Қазақстан. Ол не? Әй, мынау Қазақстан екен ғой деп мен бәрін айтамын ғой, Шақмырза. Ол ешқандай жаман сөз не болсын, әңгімен тоқтай. Сөйтіп мен әңгімен тоқтатқым келеді да, мына Қазақстан екен қойшы болды деген сияқты. Әңгімен болды, ары қарай не қылмай қояйық деген сияқты. Маған еще айтқан болатын да, ана жақта сырласуда отырған кезде, неге Америка Құрама Штаттары? Мына ғасырда өмір сүргеніме өкінемін, мен алаш өкіметі кезінде туылуым керек еді деп, сол кезде ойлағанмын, не деген қияли адам деп, шы осындай адам өмірде бар ма деп. Вообще сол ғасырда өмір сүруіңіз керек еді. Тұра тұрыңыздаршы, мен кеше бұны аңғармаппын, көрермендер аңғарыпты. Екінші мәрте, әй, мынау Қазақстан деп отыр. Ол не деген сөз? Шақырды оған үйтіп қазір үйтіп. Жоқ, мен үйтіп жасағым келіп тұр. Ол не деген сөз? Білмеймін, жай әңгіме, ол жаман нәрсе емес. А қандай нәрсе? Не мағына береді? Білмеймін, бұрыннан өзім айтып келдім. Сен білмейтін сөздеріңді айтасың ба? Жоқ, Шақмырза, қазір сіз бір сөзге ғана қадалып тұрсыз да, ондай. Иә, қадалып тұрмын деген Қазақстан деген сөз. Мен Қазақстан Республикасының азаматымын. Менің балам Қазақстан Республикасының азаматы. А мен Қазақстан жаман деген тұрады. Соны мен сенен нақтылайын деп тұрмын. Жамандадың ба, мақтадың ба, мазақтадың ба? Мақтадым. Қалай? Жамандаған жоқпын. Қалай мақтадың?
мен Шахмырза кез келген мысалға әңгімелесіп жатқан кезде қажынасы Қазақстан қойшы дейсіз. Ол андай қалай айтсам болады? А неге Қазақстан қою керек? Ой, Шахмырза. Мен жауап бере алмаймын бір бұл сұрақ. Бірақ ешқандай жаман ойым жоқ, ниетім жоқ. Ол тек қана мен жақсы жағынан бір жақсы әңгіменің нәтижесінде Қазақстан дейсің бе? Иә. Кез келген дүниеде айтамын. Жоқ, негізі шынымен кеше де осындай нәрсе болды да, типа, біздің қоғамды жалпы Қазақстан қойсаш, сен сейді жаман әңгіменің соңын осылай түйіндейсіз негізі. Ешқашан жақсы әңгімеде, о, біздің Қазақстан деген әңгіме жалпы аузыңыздан шықпайды, Жандәулет. Жандәулет, түсінбедім. А сен қайда? Сен Өзбекстандасың ба? Жоқ, Шахмырза қазақ. А сен кімсің? Сен Қазақстансың ба? Иә, қазақ. Қазақстансың? Иә. Жоғалды, бәлкім мен білмейтін шығам. Өзбекстансың ба? Қазақстанмын, Шахмырза. Қазақстан азаматымын, қазақпын, шүкір. А онда неге келекету мақсатында Қазақстан дейсің? Ол келекету емес, Шахмырза. А не онда? Ол жай әңгіме. Қандай әңгіме? Мен өмірімде бірінші рет бір әңгіменің түбінде «Әй, Қазақстан» деп бітіретін адамды көрдім. Тұра тұр. Сен жаңағы кешір әрине, бірақ журналистика факультетін басынан аяғына дейін оқыған адам ретінде, тіл маманы ретінде мен саған айтайын. Әй, қойш, Қазақстан деген мақтау емес ешқашан. Мен аузымда қойш деген сөз шыққан жоқ қой. Айтып отыр бір қыз, менің бір жарым жыл бұрын ұятты әңгімеме бола сен солай ойладың ба деген кезде тыңдаш, жоқ мен тыңдамаймын. Өй, қойш, Қазақстан. Хорошо, Шахмырза, мен не істеймін? Не істеймін дес? Сен Жандәулет, мен не істеймін деп құтыла алмайсың. Мен қазір мына жерде сен қалай ойлайтыныңды білмеймін, бірақ маған біреу келіп, "Әй, сен Қазақстан" деп келекетіп тұрса, мен білмеймін, қазақ жігіттері талай дүние жасауы мүмкін. Мен білмеймін өзімнің ата-бабамның қаны сүйек жатқан жерді бір келекету дәрежесіне түсірмеймін ешқашан, саған рұқсат бермеймін ондай. Сенің мына Қазақстанда жерленген бабаң жоқ. Барша, мен де Шахмырза тілден қателестім, мен кінәменен. Мен түсінбедім. Мына мен былай ақымақ қазақ былай ойлап отырмын. Мынау Қазақстан деп белгілі бір қызға айтса, яғни алдында аға айтқан сөздері бар ғой, ой, мына Қазақстандағы қыздар шіріген, өлген, біткен, жалмауыз, мыстан. Сол ма? Меңзеп отырған? Жоқ. Содан кейін жаңағы ой Қазақстан деп анағы мен мына жерде отырып сен ана жерде отырып саған ұрысқан сөзден кейін қасарысып айтқан дүниелерің бол. Неге? Енді сен қазақтың қыздарына сөз келтірме дегеннен кейін әзілдің соңын Қазақстан деп бітіретін болдың. Жоқ жоқ, Шахмырза, ешқандай ондай ой емес. А не деген ой онда? Түсіндір, мен жаман ойлағым келіп тұрған жоқ сен жайлы. Білмеймін деген сөзді айтпа бірақ. Оны Шахмырза мен сізге түсіндіре алмаймын сөздің ашығы. Бірақ сен түсіндір. Әйтпесе мен өзім түсінемін, мен өзім түсінсем жаман болады. Біреулерің позитивте түсіндіңдер ме бұны? Мне кажется, Жандәулет естіп айтқысы келген шығар, ой, мына қызды Қазақстаннан шығарып жіберу керек сияқты ғой деп айтқысы келген шығар. Қойшы. Бәлкім онда солай ма? Жоқ, Шахмырза олай емес. Мына қыздың бір есі дұрыс емес, ауру деген мағынада айтты деп ойлаймын. Жоқ, солай әңгімені солай пайымдайды Жандәулет. Сида мысалы және неге Қазақстан деген теңеу бұл? Мен де сол үшін ашуланып отырмын, иә, Батыр. Қандай мағынада Қазақ? Шахмырза, ол жалпы ешқандай мағына бермейді. Тек қана уже менде автоматты түрде аузымнан солай шығып кетеді. Болды. Ал егер сіздер, егер мен қате дүние айтқан болсам, ересетіңдер, сендер шетелде жүрсіңдер. Мысалы Лондонда. Сен Батыр келе жатсың. Көшеде екі жігіт төбелесіп жатыр. Үшінші жігіт келді, "Әй, Қазақстан" деді, сен көрінші. Эмоции. Қарап тұрмаймын ғой, Шахмырза. Неге? Еліме, жеріме нұқсан сөз. Ал егер ол сөзді қазақтың жігіті айтып тұрса. Сөйлесе алмайсың ғой, Шахмырза, ол жерде уже физически былай төбелеске кетесің ғой. Сен түсініп отырсың ба менің наразылығымды? Түсініп жатырмын, Шахмырза, айтып отырмын, енді тілден қате кеттім, кешірім сұраймын. Түсінген жоқпын осы уақытқа дейін, сіз қазір түсіндіріп жатсыз, түсіндім, точно менікі қате екен. Сен халық жанашыры, яғни Қазақстан деген сөзді бүгін айтпақшы ұлттық рәміздер күні. Кеше, қателеспесем, төрт, иә, кеше. Сен
Қазақстан деген ұғымды бір келекету мағынасында қолдануды өнерге айналдырдың. Жоқ. Ел жанашыры, дұрыс па? Жоқ. Шахмырза, оның ешқандай мен түсіндіре алмаймын сізге қазір. И ол менде уже автоматически шығып кетті, әдет ретінде қалыптасып кеткен. Ол мен қалай айтсам болады, ешқандай жамандық емес, жаман сөз емес, қалай айтсам болады, оған мүлдем мен информация бере алмаймын. Жоқ, Шахмырза, мен жалпы жалғыз маған тиіп отырмын. Жоқ, жалпы мен былай түсіне аламын да, олар сен всегда өшіре келіп отырасыңдар, жандарет. Жалпы кім болса да всегда айтасыңдар, біздің қазақтың қыздары, біздің қазақтың еркектері, біздің ұлт, біздің жалпы мемлекет деген құсатып, менің ойымша андай қылып келтіресіңдер, жаңа батырды айтып кетті ғой, біз дамымағанбыз деген құсатып, сондай қылып бір арам ой болады да всегда. И всегда айтатын, осы жерде расында сол нәрсе болып көрінді, осы жерге келесіңдер, иә, қазақ азамат болғанына да ұялатын сияқты бір жағынан, шынымды айтайыншы. Мен сен ондайың бар болса айтсайшы, давай ұлтыңды ауыстыра салайық. Жоқ, Шахмырза. Осы жерде отырып басқаша түсіндім да, мысалы. Енді фактпен қарайтын болсақ, мысалы жолдар жаман ғой, Қазақстан, не, штраф қымбат қой, Қазақстан деген сияқты айтып отырған сияқты ол. Окей, міне қыз келіп айтып отыр бірдемені, ол неге Қазақстан? Бұлардың арасындағы енді сәл түсініксіз әңгімелер болғаннан кейін бола тұрып, Қазақстан дей салған шығар. Қара, мен естіген ақпараттарым бойынша алайыншы, эмоциялардың барлығын ысырып қойдым. Альмира келді. Шындығым толық айтылмады, жігіт мені бопсалады, бір жарым жыл бұрын бір ұятты әңгімесі болыпты тағдырында, оны Жандәулет біледі екен, соны шығарам деп қорқытады екен. Және сол контексте ол Қазақстан дейді. Сол, бұл Жандәулет енді тікесін айтқан кезде сен жалғыз емессің деп тұрған шығар. Яғни сен Қазақстанның қыздарының барлығысыңдар деген сөз ғой енді, иә? Сол, сен жалғыз емессің деп тұр ғой. Яғни, ай, ондай жаңағы былықтан өткен бүкіл Қазақстанның қыздары деп отыр. Ал мен бұл емес енді, ол Жандәулеттің көргені қанша? Енді стереотипке айналатындай болып кеттіңдер уже. Ей, анандай бар ғой, шетелде жүргенде. Ей, ана Қазақстанның қызы ма? А, уже түсінікті не істейтіні деген сияқты ма? Енді бұл жерде пікір таластырып отыр, қыздардың өздері соған жетісіп отқан шығар мүмкін. Мына жақта үйленгеннен кейін біреу ғашық болып қала саламын, өзім білемін дегеннен кейін айтып отырған шығар. Жоқ, ондай нәрсе емес, Шахмырза. Сол ма? Солай ма? Шахмырза, оның жақсы да жаманы да жоқ айтып тұрмын ғой, ешқандай не жоқ, ол просто менде әңгімеден кейін бір үтірдің орнында айтылатын дүние сияқты болып қалыптасып кеткен. А так ода ешқандай жаман ой жоқ, нұрып, кім, ешкімдікіне мен қазір қосылып ешкімдікімен даттай алмаймын. Синдром Торетто деген психологиялық бір ақаулық бар, адам отырып-отырып не бір сөзге қадалып қалады, не бір жаңағы қимылға қарап отырады, қадалып қалады да отырып-отырып мысалы Қазақстан, Қазақстан деп отыруы мүмкін. Сен сондаймен ауырасың ба? Жоқ, құдай сақтасын. Шахмырза, мен түсінігім бойынша айтып кетейінші, жалпы Жандәулетпен былай артында да былай отырып қаламыз ғой, бір прикол айтса, бір дұрыс емес, бір құлаққа жағымсыз атып отыр, ей, Қазақстан деп қоя салады да. Жандәулет, негізі ол нәрсені мойындау керек деп ойлаймын қазір. Мойындап жатырмын ғой. Жоқ, сен негізі ол нәрсені сен өзің мағынасын білесің. Қазір бұл жерде бір мағынасын білмеймін, жаңа мағынасын түсініп отырмын деген ол кішкентай баланың әңгімесі. Бірақ сен всегда бір андай бардак ситуация бір болады ғой, бір түсініксіз или бір андай өзіне қарата атака сондай болып жатса, Жандәулет, сен шынымен де ей, Қазақстан қоя салшы деп сөйтіп қоя саласың. Мен де басында ол нәрсені дұрыс түсінбей жүргенмін негізі. Жағдайды қарашы, өзі келіп өзі тұр мына жерде. Бүйтейінші, негізі Қазақстан деген ең үлкен мемлекеттердің бірі. Ан жерде Рада деген әріптесім жүр. Рада, тұршы ан жерде өтініш. Тұр мына жерде өтініш. Қазақстан деген әңгімені естіп жүгіріп кепті мына жерге. Міне, тұр. Қызық негізі, Қазақстан деген үлкен халық, көп ұлт, көп мемлекет бар. Және менің Рада деген міне досым, әріптесім бар. Қазақтың жаңағы кең байтақ жерінен өткен кезде, жаңағы жаңа бүршік атқан ағаштарды немесе гүлдерді көрген кезде жылайды. Менің туған жерім ғой деп. Жоқ, буквально жылайды. Жақында Аружанның тойына Қырғызстан еліне барып келдік. Сонда айтам да, ой, Қырғызстанның табиғаты, таулары қандай деген кезде менімен төбелесе жазды. Біздің не таулар тау емес пе деп. Осындай Рада бар біздің арамызда. Және Рада, қазір орысша айтайыншы саған. Вот есть ты, есть вот Жандәулет, уроженец Казахстана, Южно-Казахстанской области, Жетісай, если я не ошибаюсь, который применяет слово Казахстан в оскорбительной манере. Яғни, қалай айтсам болады? Контекст. Фу, Казахстан. Неге бұндай контраст бізде? Баршаныңызға сәлем. Я в студию зашла, потому что правда хотела услышать о том, как гражданин нашей страны на весь Казахстан говорит о том, что ему стыдно, либо еще что-то.
я очень сильно разозлилась, потому что я, будучи по национальности не казашкой, первое, буду топить за свою родину. Просто приведу один пример. У нас есть друзья семьи, которые очень давно, лет 15 назад, уехали жить в Польшу. И моя подруга до сих пор каждый год просит, чтобы я отправляла ей подарки, связанные с нашей страной. То есть какие-то национальные украшения, либо там футболки, да. Потому что она, несмотря на то, что она уехала в другую страну, и по национальности она полька, она всегда говорит, что я казашка. Полячка шығар енді. Полька деген би ғой. Жарайды, бірақ мағынасы түсінікті. Қызық негізі, неге бұндай? Мен қараш, тура сол Қазақстанның жолымен жүретін, тоже сол қазақтардың арасында туып өскен қыз. Сенімен төбелесуге келді осы сөзді естігеннен. Сен басқа жерде өстің бе? Шақмырза, мә, бір сұрақ. Мен де айтып тұрмын ғой, оған мен ешқандай қазір сізге информация бере алмаймын. Ол менде просто әдет болып қалыптаспаған дүниеде. Ол жақсы болсын, жаман болсын. Жарайды, әңгімені бүйтіп түйейікші енді. Қыздың келіп отырған мәселесі басқаша ғой. Қайталап айтамын. Қаттан ескертемін саған. Енді гәрі менің көзімше келекету мақсатында Қазақстан, қазақ деген сөзді қолданатын болсаң, Жандәулет кешір. Заң жүзінде қандай азап көрсем, қандай жанағы шектеу көрсем көрейін, бірақ мен бұндай шыдай алмаймын. Осы Қазақстан болу үшін жанын қиған талай бабаларым бар. Атылып кетсем де, жаңағы атам десең атыңдар, еркек тоқтат, құрбандық деген мен бабаларым бар. Және солардың рухтары разы болсын деп, мен де бұныған шыдамайым. Сен енді қандай түсінікті екеніңді білмеймін. Бірақ мен саған бұндайға рұқсат бере алмаймын, кешір. Қанша жерден әдетім болсын деп. Шынай. Мырза, мен қатем түсініп тұрмын ғой. Иә, мен мойындаймын ол нәрсе. Хорошо, мен сіздің ұсынысты қабылдаймын. Бірақ енді осы уақытқа дейін мен де мысалға елдің сөзін сөйлеп келдім, иә. Ол үшін талай таяқ та жедім. Бірақ Шақмырза олай. Сол үшін өліп кеткен адамдар да бар. Иә. Қазақстан дегенді келіп кетпей. Атын атайын ба? Түсінбедім қалай? Сол үшін елдің сөзін сөйлеп, елден таяқ жеп, өліп кеткен адамдар бар деймін. Атылып кеткен. Атын атайын ба саған? Білемін Шақмырза, мен кімді? Онда немене айтып отырсың маған, білсең. Ахмет Байтұрсынов жайлы кино шықты жақында. Соны барды, содан кейін Қазақстан деп келекет елді, жарай ма? Міржақып деген бар туында. Қазақтың кім екенін түсінбеген балалар барып көріп, жылап, нағыз енді патриотизм не екенін түсінген. Әдебиет оқымайды ғой өйткені. Содан кейін барып маған Қазақстан деп әңгіме жарай ма? Сен мына жерде айтасың ғой, семіздікті қойғаны көтереді, әбден жаңағы еркелік заманында өскенсіңдер деп. Осы елімде отырып Қазақстан деген сөзді айту үшін өлген сол адамдар. Сол жолда. Бір пікір қоса кетсем бола ма? Терезесі тең, керегесі кең. Кез келген әлемнің мемлекетімен тең дәрежеде сөйлесе алатын мемлекет болу үшін талай бабам өлді мен. Сенің келекетуіңді есту үшін емес. Ұнамай ма? Маған да ұнамайды көп тұстары. Бірақ біз ел азаматы ретінде соны түзеуге тұрысуымыз керек. Келекетуге емес. Бірақ Шақмырза, үйтіп, мысалға, егер менің бір сөзімді алатын болсақ, қате менен болып тұр, мойындайын барлық нәрсе. Кешіріңіз, бір сөз айта кетсем болады ма? Мында микрофонсыз Нұрлан айтып отыр да, жалпы негізі біздің елімізде де дұрыс емес нәрселер бар ғой. Соны айтып жатыр ғой деген сияқты қылып айтып жатыр да. Бірақ ол нәрсе, мен ойлаймын, әрбір елде бар және де оны жөндеу, сендер әрқашанда биліктен күтіп отырмай, біз жаспыз, оның барлығы біздің қолымызда. Біріншіден, және де екіншіден, біз қаншама мемлекет, Қазақстаннан бөлек қаншама сырт елдегі адамдар көретін каналда отырып, өзіміздің өзімізді түсіріп отырсақ, сіз символ өзіңізді халық жанашырымын деп атайсыз да. Е, мынау Қазақстан деп қойып, сіз өзіңізді өзіңіз келекет етіп отырғаныңызбен, өзіңіздің ата-анаңызды, ата-бабаңызды келекет етіп отырғаныңызбен шаруаңыз жоқ па? Хорошо, бота, мен саған айта салайыншы. Жалпы айтып отырсың ғой, енді өзіміз өзгеру керекпіз деп. Не үшін онда сендер өзгермейсіңдер? Сендердің ата-бабаларың, сендер үйтіп құпақлығын жүрсіңдер. Біреуден емес, өзіңізден бастау керексіз қателікті жөндеуді. Онда келекет, жаке. Жарайды. Бопсалау тақырыбына көшейікші. Жоқ, Шақмырза, мен айтып отқан жоқпын. Келекет онда, қолыңнан келер сол. Келекет етпеймін мен өзім жерімді.
Келекет деп отырсың ғой енді. Жоқ, ондай емес, Шақ мырза, сіз ойлағандай. Мен Қазақстан деп келекет. Қиын екен бұл. Жарайды, бопсалау тақырыбына көрсек. Көрсет скрин деп өзің талап еттің ғой, бар екен, экранға назар аударайық. Подругаңның сторисінен алып тастай салсын деп айта сал. Қазір мен фотолар салсам, вообще жаман болады. Білесің ғой, подруганың қайда жұмыс жасағанын. Ей, қойсаңдаршы болды. Оның арын абыройын сақтап барша шыдадым. Қой десе оған. Бұл жер, бұл бер жағы менде еще... фото жібере. Уже жібергенсің бе? Жандаулет сурет жіберген. Бұл бер жағы менде еще видеолары бар. Просто сыйлағанды сыйласаңдаршы, мен блоктамын ода дейді. Яғни сен белгілі бір фото-видео дәлелдермен бопсалаватсың ба? Шақ мырза, ол бопсалауға жатпайды деп ойлаймын мен ойымша. Енді неге жатады? Хорошо, мен саған екеуміздің перепискімізді жіберсей, сенде бар ғой. Сосын мен саған не деп түсіндірдім? Жоқ, қара. Жоқ, қара емес. Сіз маған, мен қарайсыз. Сіз маған, мен сізге жазғанда, сіз маған олай жаза алмайсыз. Өйткені сіз мойындап қойыңыз мүмкін, оның артында бір мойындаушылықтар болып қалуы мүмкін. Сіз оған Назгүл арқылы тығылып жазып отырсыз да? И одан кейін маған айттыңыз, абыройыңды ойла деп. Мен айттым, я мен абыройым маңызды маған, бірақ маған осыдан бетер қазір шындық, ақиқат маңызды болып тұр дедім. Бұлай өтірікпен өмір сүрмеңіз деп айттым сізге. Хорошо, ақиқатың бар ма шығарсай, неғып әңгімен созып жатсын. Мен созып жатқан жоқпын. Енді неңмен кеп тұрсың, қазір алып тұрсың да бүкіл нәрсе. Менде қыздардың жазғаны бар. Онда мен де жаза беремін ғой отырып, анау андай оқапты, мынау андай оқапты деп. Ол қыз, мен сұрадым, ол қыз маған айтып берді болған жайтты. Одан кейін мен ол қыздан... Ол қыз сіздің танысыңыз бе? Жоқ, мен танысым емес. Маған запросқа келді, инстаграмға. Одан кейін мен жазам. Сізге хотя бы Жандаулет номері бар ма деймін? Ол менде блокта жатыр дейді. Блокта бәленбай номерінің ішінде арасында жатыр Жандаулеттің номері. И соны жібереді, не істегенін. Ол сондай ақылды өте адам. Ол телеграмнан жазады, бүкілін өшіріп тастайды, одан кейін жоқ қылып деді. Жалпы үйтіп қазір біреу жазды деп қарайтын болсақ, менде де дайректе толып жатыр жазылатқан дүние. Бірақ мен осы мен мысалға жазғанға ешқашан сенбеймін. Және де осы уақытқа дейін мен саған кеше екеуміз әңгімем шыққан кезде де мен сен туралы аузымды ашқан жоқпын. Хотя мен сен туралы дүниенің барлығын білдім. И сенің өзіңнің аузыңызды ашпасаңыз да, в принципе, сіздер айтайын деп отырған ақпаратты мына жерде барлық қатысушылар біледі. Біріншіден, екіншіден айта салайыншы, пожалуйста, сіз айтып отырсыз ғой, мен сенің абыройыңды ойлап не білесіңдер? Қыздың айтып отырған өзінің ақпараты жайлы Жандаулет елдің барлығына жайып шыққан. Елдің бәріне. Біріншіден, екіншіден, бұл жерде кешеден бері мен Жандаулетті жақтап отырымда қыздыққа дұрыс емес деген сияқты. Бірақ та Жандаулетті біз намаз оқиды жақсы адам деп, оны ешқашан бір күнаға қимаймызда, не себепті қыз сондай бір қателік жасады екен деп өмір сүрмей қалу керек біріншіден. Ақпараттарын қазір өз айтатын шығар. Екіншіден, бұл жерде сіз мына жерде тағы да періште болып отырдыңыз. Өткенде Аружан ситуациясында, бірақ Аружанның да ел білмейтін, ешкім білмейтін секреттерін почему-то бүкіл қатысушылар білетін. Тіпті бір ұятты нәрселер болса да шы, сондай нәрселерге шейін біз білетін едік. Не себепті шынымен қызды біз жамандыққа қиып, сізді ой Жандаулет керемет, Жандаулет періште деп отыруымыз керек? Жалпы мен каждыйыңа барып үйтіп айтқан жоқпын, бірақ каждыйына ақпарат келген, оның керісінше маған каждый келіп өздері бір ауыз айтқан. Иә, ол жерде Ақкенже де маған айтты мысалға, Асланға да походу келді ма бір нәрсе болды мысалы. Ол мен каждына барып ойбай анау андай екен, мынандай екен деп аузымнан ондай сөз шыққан емес. Иә, мен мында айта кетейінші, үміткер, сіз негізінде айтып жатырсыз ғой бағана, мен абыройымды ойлаймын деп ше. Негізі сіз абыройыңды ойласаңыз, бұл тақырыпты сізде доказательство болмай шығармаушы едіңіз деген ойдамын. Мен қараңыз, иә, осы енді өйткені қараңыз, доказательство жоқ та, и ол халыққа күдік болып қалады. Қараңызшы, сіз неге ойларыңыз соншалықты төмен, мен соны түсінбеймін. Маған да кеше жазып жатыр, сен қалай ұялмай соның бәрін айтып отырсың, ана қолын қойдырып деп. Қыздар вот соны айта алмай ауырын жасырған өледі дейді. Өйткені біздің қоғамда жәбір көрушіні сынаймыз біз деп. Мен түсінбей отырған бір дүние. Жандаулет, енді қорқытқан фактілерім бар, оны растайтын шығарсың, иә? Сен үйтпесең мен бүйтемін деген қорқыты ғой енді. Жоқ, Шақ мырза, мен одан кейін мен өзіммен де жеке сөйлестім. Жоқ, мына жерде тура сол болып тұр ғой, иә? Жоқ. Қалай? Онда не болып тұр? Жоқ, дәл сол әңгімеден кейін Шақ мырза мен кейін дейін емес, мына әңгімеде не болып, қорқыту бар ма, жоқ па? Алып тастай сал деген ба? Алып тастамасаң? Ол иә, жоқ, қорқыту емес, ол ескерту, Шақ мырза. Енді ескерту, қорқыту, окей, бұл сөзді бір болмайтын жігіт деген өзі. Мен түсінбедім.
қандай бір тың дүниелер айтты сторисінде, оны тіпті алып таста деп шу шығаратындай. Тура сол дүниелерді осында да айтқан жоқ па? Сіз қандай тың дүниелерді айттыңыз? Сіз айттыңыз, неге маған халық сенбейді? Ол сондай еді, мынандай өз жеке пікірлері. Содан кейін енді халық сенсе сенеді, сенбесе қояды деп. Тура осы жерде айтылған дүниелерді сөзбесе сторисінде қайталап берді. Не, айтты жарайды. Бірақ Шақмырза, ол жоқ, ол бір сторис емес, ол жерде кәдімгідей 5-6 сторис болды. 22 сторис. Жоқ, ол жерде каждый сториста, просто оның каждый сторисында жаманатты отқан, мен одан кейін айттым, ондай керек емес, ұшықтырмай қояқ деген сияқты әңгімелер болды. Мен саған да айттым ғой, ол нәрсені екем сөйлескен кезде. Айтпа деп тұрған жоқ мы? Вот именно. Енді нормально болсаңыз, ол не қып сізге тип баратыр? Маған тип баратқан жоқ, просто ол жерде менің атым қайталанып отыр, болды. Мен сөйлей кетейінші, да, вот именно ақ болса, сен мына жерде Альмиран бопсаламау керек едің. Сен өз шындығыңмен өзің қалуың керек едің. Мысалы, қараңыздар да, кезінде мен Жазира, мен Жандәулетке үміткер болып келген кезде Жазира маған не үшін айтты? Галина, сақ бол, саған Жандәулет мүмкін жабысу мүмкін, сондай жағынан сақ бол деп айтты да. Жазира айтады, кеше Альмира айтты, сен де маған машинада отқан кезде сондай тараптарымды бастағандықтан мен үйге кіріп кеттім. Одан кейін Альмираға келген ақпараттар бар. Міне, бопсалау. Сен өзің артың ашып қалмау үшін болсаң. Бұл барлығы пікір, ешқандай дәлел жоқ, иә? Бұл жерде кеше жақсы бір түйінге келдік. Сенетін адам сенеді, сенбейтін адам сенбейді. Және Жандәулет, саған сенген қатысушылардың саны 90% еді ғой. Иә. Саған сенген халықтың саны да 90% еді ғой. Қыз неге сторисқа шықты? Өйткені елдің барлығы сізге жабылған сияқты, иә? Сен неге Жандәулетке ондай жалған ақпарат таратасың деп қорғану механизмі ретінде сториске шықты. Бұл жердегі ең ақылды шешім үндемей қоя салу еді ғой. Бір жарайды, айтты, болды. Халқың сеніп тұр, қатысушыларың сеніп тұр, жәбір көріп жатқан жоқсың. Азышым, сен бірдемемен бопсалайсың оны, қорқытып. Фотом бар, бұл басы ғана, видео бар, қандай видео жайлы әңгіме болып жатыр. Көрермендер сұрап жатыр қазір, не видео, қандай видео, көрсетесің бе? Көрсетесің бе? Жоқ, керек емес шақ. Онда неге бопсалайсың? Бопсалаған жоқ. Жарнама. Ойбай, Олжас, бір арманыңды орындағандай болдым. Вот не көрдің соншама күліп. Не болды? Негізі Күмісайдың арманын орындағаныңызға мыңдап алғыс. Жарайды, иә, Күмісайдың арманы болып қалай біле. Қалай айтсам екен? Ортада бір енді Альмира келді, барлық шындығын айтып отыр, және де Жандәулеттің де бір шындығы бар екен, бірақ ол шындықтың алдын орап Альмираны өзі айтып отыр, иә. Иә, менде өткенім бар, және де мен ол нәрсені қазір шығарсаң да ұялып отқан жоқпын дегендей қылып отыр ғой енді. Қыздың өткенін сынамаймыз, бірақ Жандәулеттің аузынан әр шыққан сөзін сіздер бақылайсыздар ғой, бір біріңіз не айтып, не қойғандарыңызды. Сонымен Қазақстан деген сөздің мағынасы не болды? Отандық өнім деп айтқысы келген шығар мүмкін. Жоқ, бірдеңені айтады да бар ғой, өз сосын жауап бере алмай қалады айтқан сөзіне. Білмеймін ғой енді. Не қатысы бар әңгімеге? Сөйтіп айтты ғой Қазақстан деді. Мен ойладым, мен мүмкін бір дұрыс жағынан жеткізгісі келген шығар деп. Жоқ, неге Күмісай, сен, мен білмеймін, жаңа эфир бойы негізі Күмісай, мен всегда бақылап отырамын ғой. Ортаға шыққан кезде адамдар андай ауыз жалмай өйтіп сөйлеп отыратын еді да, қазір Жандәулеттер шыққан кезде бір ақпараты бар адам сияқты үндемей отыр. Кімге байланысты ақпараты бар? Білмеймін ғой, сол Жандәулет пе Альмира ма? Мен егер білсеңіздер, кешеден бері негізі сөйлемей отырмын, көңіл күйім болмай. Бүгінде Аружанның тақырыбында да ештеңе айтқан жоқпын, Жандәулетте де әлі тақырып біткен жоқ, бірақ өз өзімді айтуға тырысып жатырмын. Енді көріп отырсыздар ғой, Қазақстан деген тема шыққаннан кейін Шақмырза ашуланып жатыр. Естественно, барлығымыз ашуланып отырдық негізі іштей. Мен қалай түсіндім? Бұл жерде екеуін де ақтай алмаймын да, бірақ бұл жерде бар шындықты мойындап тұрған қыз, ал шындықты мойындамай тұрған Жандәулет бар. А бұл жерде мен қалай түсіндім Қазақстан дегенді? Өйткені бізде Қазақстанда осындай жігіттер бар, дәлелсіз, сен дәлелдей алмайтындай қылып білгенін істеп алады да. Дәлелің жоқ, ал бұл қыздың дәлелдейтіндей бірдеңесі бар да. Сен мынаны жап, бұл Қазақстан. Типа, сен дәлелің болмаса, біз осылай өзімізді жақсы көрсетіп, мына жақта былықтарымызды жасай береміз. Сен дәлелдей алмайсың, ештеңе істей алмайсың. Бұл Қазақстан, аузыңды жауып тынышып отырып кете бер деген сияқты. Мен солай түсіндім. Жоқ, сен Күмісай бүйтіп аузыңа келген айтатындай қандай қорлық көрдің? Или жаңағы айтып жатсың ғой, білгенін істеп алып сосын артынан жаба салады дейтін деп. Темаға кірші, айналайын, күшік. Жоқ, жарайды, Күмісай қатын, тыныш отыр. Күшік. Жоқ, сен, жоқ, мен саған просто сұрақ қойып отырмын. Сен аузыңа келгенімді айтты деп ойлайсың ба? Жоқ, бір адамдардың,
адекватты түрде. Хорошо, адекватты түрде айттым. Сен бірақ мен сұрағыма жауап берші. Сенің басыңнан немесе туысқандарың немесе достарыңның басынан осы нәрсе өтті ме? Аузыңа келгенді айттың десін. Хорошо. Сен кішкене кір, мен не айтып отырмын, түсін, одан кейін барып сөйле. Сен наоборот аузыңа келгенін айтып отырсың кіргеннен бері. Түсіндіріп, мен саған сұрақ қояйын. Сен қоясың ба, қоймайсың ба? Өйткені сен дұрысты нәрсе айтпай жатсың, Олжас. Дұрысты нәрсе айтсаң тыңдаймын. Иә. Түсіндім сені. Енді мен саған сұрақ қояйын. Сен жаңа айттың, Қазақстанда осы нәрселер болады, еркектер білгенін істеп, кейін артынан жауап сұрайды. Бұл Қазақстан деп отырсың. Сен айтты, солай түсіндім деп айтып отырсың. Ол ондай нәрсе айтқан жоқ, қомаш, сенде факт бар ма? Сұрақ қойды. Адамның басына қалай бұндай ой келуі мүмкін? Мен соған таңғалдым. Алдында отқан жоқ па не? Жоқ, Жандәулет сонда білгенін істеп тасап кетті деген деп тұр ма ана қызды? Енді қыз солай айтып отыр ғой. Не деп айтып отыр ол? Айтып отыр ғой, сен мойындамай отырсың істегеніңді деп. Қыз мойындап отыр. Жоқ, сонда қазір біз қызға сенуіміз керек, а? Ал біз жанымда өтке де сенуге міндетті емеспіз. Енді біз екеуіне де сенбей отырмыз. Сен неге қызды қолдайсың онда? Біз өз ойымызды айтып отырмыз. Енді қызды қыз қолдайын деген шығар, өйткені жігіт болып қыздарды ешкім әлі қолдап бастаған жоқ деген менде. Альмираға сеніп отқандары бар, Жандәулетке сеніп отқандары бар. Мен аламын да, мойныңа жерін басымды жуам. Білеміз, алыстамаңыз. Ашуға емес, сабырға келуге барынша тырысып жатырмыз. Сонымен енді қысқа әңгіме айтатын болсақ, Альмира қорқытып жатыр қатысушыларыңызға, айтыңыз деп, кәдімгі керек болса өзім айтам ақпаратым деп ортаға шығып отыр. Жандәулетте айтуға дайын сияқты. Бірақ оған дейін ревью жаңалықтарына кезек берсек, Алматыға Мұстафа Сандал келіпті. Қазақстанға, Жандәулет, Қазақстанға сонау Турциядан қандай қызықтар болыпты, экранға назар аударайық. Бүгін көретіндеріңіз. Мұстафа Сандалдың Алматыдағы кеші қалай өтті? Мұстафа Сабина Алтынбекованың сүйікті әртістерінің бірі екен. Ну, самого детства, наверное. Бірақ концертке Сабина мен оның жары Саят неге екі бөлек келді? Енді құпия емес, Рауан Романидің жұрттан жасырған сүйіктісі кім? Ол кісі өнерде емес, кинода емес, мүлден басқа сферада. Чина братан неге диджей болып кетті? 15 жыл бұрын Лондон қаласында 2 жыл диджей болып, ойнап, содан ақша көріп. Жасқа шектеу қоймаймыз. Қазақстан аруы ұлттық сұлулық байқауы талаптарын өзгертті. 18 жастан бастап кез келген жастағы қыздар қатыса алады. Тәжірибе таласатын бойжеткендерді тағы қандай тосын сый күтеді? Там бізде есть конкурс таланттар. Осы және өзге жаңалықтарды бүгін 17:35-те Ревинюс бағдарламасынан көре аласыздар. Болды, болды, болды. Жасқа талап қоймайды. Венера, Венера. Бұйырса, Мис Қазақстан. Мис Қазақстанға барам деген шешімге келді. Міндетті түрде бүгін Риви жаңалықтарын көрсеңіздер болады. Енді Катя арнасынан 17:35-те. Зато жеңсең Мис Қазақстан деп мақтанып жүресің. Бұйырса. Қазақстан деген сөз үшін. Я шаке. Дұрыс айтасыз. Біреулер басқаша ойласа да. Құдай қаласа, сол күн бұйырсын Венера хан. Аумин. Құдай қаласа. Бірақ сен енді Мис Қазақстан болғаныңызбен десең, ұрады сразу сен. Үйтіп айтпа. Сәттілік, өзім қолдаушы боламын. Сонымен не істейміз енді? Сіздің шынымен де қорқыта алатын бір ақпаратыңыздың бар екендігі рас па? Ол рас. Бірақ мен ол нәрседен қорықпаймын. Сіз онымен өзіңіз бөлістіңіз бе? Ол менен сұрады сол ақпарат туралы. Біз басында таныстықта. Ол ақпарат саған әуелі келді, содан кейін сен нақтыладың ба, жоқ өзі айтып берді ме? Мен өзім мойындадым, мен олай өтірікпен өмір сүрмеймін, мойындай аламын. Жандәулеттен сұрайық. Саған әуелі келді, содан кейін сен мойындадың ба, жоқ өзің мойындады ма? Жоқ, бұл кісінің өзі жазды басында. Маған менің сізге келіп жатқан ақпараттар біздің болашағымызға әсер ететін шығар деп. Сосын мен яғни ақпарат келіп жатқан шығар деп өзіңіз жобаладыңыз, иә? Сосын мен айттым. Яғни қыз театр ойнамай, барлығын қалай бар солай айтып берді, дұрыс па? Сосын және сен енді осындай жағдай болғаннан кейін сонымен қорқытуды шештің. Жоқ, жоқ, қорқыту емес. Шахмырза, ол жерде қорқыту деген әңгіме болған жоқ. Просто мен блокқа кетіп қалғаннан кейін мен бұл кісіге связьға шыға алмадым. Сосын WhatsApp менде блокта емес екен. Жандәулет, сен кімді ақымақ қыласың? Айтшы осы. Сен бір әдемі сөздерді бәрімізді бір ақымақ ретінде санайсың ба? Нақты Назгүл немесе құрбыңа айт, немесе басқаша сөйлесеміз дегендей. Хорошо, Венера ханым. Осылай болып тұр ғой. Өтініш, Назгүл, құрбыңа айтшы, мені блоктан шығарсын, айтар сөзім бар. Жай ғана, тек қана сөзбен барлығын шешуге болмай ма, Жандәулет? Бар нәрсені бар деп неге мойындамайсың? Жоқ, содан кейін фото видеолар сенің қолыңда қайдан жүр?
Қайдан пайда болды ол? Сен енді видео деп өзің айтып отырсың. Бір фото жібергенің көрініп тұр. Оны Шақмырза маған осы бір уақ жобасын көрермендер жіберіп кетті. Солар жіберді, сенде соны мынаны шығарам деп кәдімгі неттің. Жоқ, Шақмырза ол жерде менде басында ашу болып қалды. Мен ашумен әзгүлге жаздым. Бірақ сосын өзі WhatsApp желісін жазғаннан кейін уже ол кезде мен полный ашуым бәрі тарап кетті да. Одан кейін дұрыстап түсіндірдім. Мен іш жаға шығаратын ниетім жоқ. Мен сенімен блокта болғаннан кейін мен саған связьға шыға алмадым. Бірақ енді басын көрді де қыз шошып енді студияға келді. Бірақ енді қызбен бетпе одан кейін қызбен бетпе-бет отырып сөйлескен кезде мен бұған керісінше жақсыған түсіндірдім ғой. Бұл нәрсе маған да саған да жақсылық деген секілді. Батыр жаңа ғана Анна жайлы да сен талай дүниелерді айтпаймын, өйткені айтпаймын дедің, иә? Өйткені енді белгілі бір мүдделерді ойладың. Бәлкім қыздың мүддесін шығар. Менде бір қызық, кеше неге айтпады? Айтқыш болсын. Жалпы менде ақпарат бар деп неге айтпады? Жалпы Шақмырза, мен оны айтам деген ойымда да болған жоқ, ниетімде де болған жоқ. Так, айтайын деген ойын мен ниетің ана жерде жазылып тұр ғой сенің. Бірақ Шақмырза, қараңыз, хорошо. Енді неге кеше емес? Хорошо, логикаға салып қарайық. Біз бұл кісімен переписка жасағаннан кейін, бұл кісі алғанда менің жазғандарымды қайтадан сторисіне салып саған. Ал егер мен оны көрдім ғой, егер мен ол жақта да кәдімгідей бір ибалы, иманды әңгімелер емес, кәдімгідей енді оны көрсек бола ма? Иә, мен айтқандай болмайын, көрермен өзі шешсін. Дайын болса экранға шығарсаңыз, біз былай саралайық. Мына жерде қандай жаңағы ұлт тағдырын ойлайтын мәселелер ме, жоқ әлде кәдімгі ондай? Көрейік енді. Енді қарапайым бір ойбай дейтіндей бір ақпарат емес, бірақ енді контексті түсіну үшін пайдасы тиеді бұның. Адам біз ғой деп басталады екен. Иә, жалпы бүгін не пландар бар еді? Сенде подругаңнан кейін босайсың ба деп сен Альмираға жазасың. Иә, боспын, сіз естігіңіз келгенді айтып берейін кездесіп деп сіз де жауап қайтасыз. Хорошо, сырласамыз жақсылап дейді. Иә, сіз айтқандай сұхбаттасамыз дейді. Яғни бұл жерде уже бір контекст кеткен сияқты, иә? Содан кейін абайла дейді. Жандаулет, не үшін абайлауым керек деп сұраса, қатты сұхбаттасып кетпейік дейді. Енді енді қараңыз, бұл контекст нені меңзейді? Мен енді айтып кетейін, иә. Оны да білмеймін десең болады негізі. Жоқ, жоқ, жоқ. Енді қараңыз, бұл жерде дейтін нәрсе емес, қатты сұхбаттасып кетпейік дедім, өйткені мен шет жағасын білдім ғой қандай тема екен. И қатты сұхбаттасып біз кеттік действительно, өйткені мен үшін ол тема жоқ, стоп. Ол жаман нәрсе емес. Ол теманы сөйлескен кезде мен уже кәдімгідей до конца бүге шүгедесінен сұрап алдым, өйткені маған қызық болды ол тема. Мен сол тұрғыда айттым. Бетекші, қараман ойымыз. Таза эксперимент жасайықшы. Хорошо. Батыр, микрофон ауыс қолыңа. Қалай түсіндің? Флирт. Флирт, яғни. Окей, Олжас, қалай түсіндің? Сұхбаттасқан сияқты ғой. Жоқ, негізі оны қалай түсінгенде де бірақ мағынада түсінуге болатын сияқты. Иманды жағын дейді. Мен айтып кетейінші, мен сұхбат, сіз айтқандай сұхбаттасамыз дегенде, мен мына жақта отырғанда біз сырласуда демалыс күні кездесіп сұхбаттасамыз деді. Мен сұхбаттасу деген сөз мағандай күлкілі болып естілді да, сөйлесеміз емес, андай сұхбаттасамыз деп. Мен соны әзіл қылып айтсам, бұл кісі қатты сұхбаттасып кетті. Сұхбаттастық қой енді. Біз андай жанымыз, мен жанымда құрбым отырған айтты, ей что-то оно не то ғой деді, неменеге олай жазып жатыр деді. Қыздар, не то ма или то ма? Шақмырза, вообще не то. Енді осы сообщениеден кейін алдындағы реніші не үшін деп айтамын да, бұндай сообщениеден, конечно, ер адам уже зеленый свет екенін біліп тұр ғой, расымен біз өзіміз қазір таң қалып отырық. Енді Анар, ты не поняла, бұл жерде қыз оның сөзін келекетіп отыр, ал Жандаулеттің тарапынан кәдімгідей бір басқа нәрсе, ты не поняла. И так или не так, конечно, не так. Ақенже саған сөйтіп қатты сұхбаттасып кетпейік десе не, қалай қабылдайсыз? Абайла деген сөз. Шын айтамын, ужасно. Бұл жерде флирт деп қазір бүйтіп жұмсақ жеткізіп жатыр ғой, на самом деле это не флирт, ол қызға кәдімгідей бір намек тастап жатқан сияқты. Менде бірақ басқа сұрақ. Енді бұл былай жазғаны үшін енді жас қой, енді жазған шығар, ең бастысы әрекетке көшпей кәдімгі бір әзіл қалжыңмен екеуінің арасында бір ара қатынас болса, оған ешкім ештеңе дей алмайды. Бірақ маған басқа бір сөз наразылық тудырып отыр. Сен мына жаққа кеше шыққан кезде, ойбай, бұл тарылмай қойды ғой бастан шіркін, аружан кеткелі. Мен тамақ ішсем дәмі кірмейді, су ішсем жаңағы шөлім қанбайды. Есіл дертім аружан, біреумен сөйлесуге мұршам да жоқ. Сіз ыңғайсыз уақытта келіпсіз, Альмира. Мүлдем ойым сізге бөлінуге бір грамм мүмкіншілік жоқ деп отқан жігіт едің ғой. Мына жерде әп әдемі ойлар бөлініп жатыр ғой, күшті. Күшті күшті әңгіме кетіп жатыр ғой. Шақмырза, айтсаң қатты сұхбаттасатындай. Соны айтшы маған.
кеше айттың ғой өз аузыңмен осы сөзді де. Аружан кеткелі болды, түңерді басын, әлем бір мағынасын жоғалтты дегендей. Енді жоғалтпапты ғой, нормал екен ғой. Жоқ, олай емес Шахмырза дейді. Жоқ, олай емес Шахмырза, негізі былай болу керек. Ал, негізі былай. Негізі басқаша деп. Бастай қойшы, неге? Негізі мен айтып салсам, Шахмырза, Венера ханым. Негізінде мынандай нәрсе да, мен логика бойынша енді жалпы қолына келетін информациялар келді, кездесуге шықты. Содан кейін бір Жандәулет бір ойлады ғой, примерно бір андай. Жарайды, иә, жасайтын арам ойым жасап аламын. Содан кейін мен есе ашатын болса, шантажымды жасай қоямын деп ойлады да. Ал бірақ бұл жерде бірақ қыз сенен ақылдырақ болып қалды, негізінде иә. Қыз өзін жасаған мойындай алады, ал сен қазір бұл жерде өзің жасағанды мойындай алмай отырсың. Сол жаңағы сұраққа жауап берші, енді сенің басыңда бұлт сейілді ба? Жоқ. Сейілмей тұрып жазған әңгімең осы. Иә. Норм ба? Бұл кісі негізі... Жалпы... Айтыңыз. Менде қызығушылық болды, иә? Альмираға? Жоқ. Істеген, сол болған, осы соның басынан өткен дүниеге маған қызығушылық болды. Неге? Деген сұрақ туындады. Не үшін қалай жұмыс жасайды ол? Қай жерде, қандай системасы қалай деген секілді? Жұмыс жасайды? Қызық екен негізі. Мен түсінбей отырғаным сол жаңағы ақпарат деп атыр да, сол қандай ақпарат нақтылап. Сол иә, бізде ақымақ сияқты мына жерде айға қарап отырмайық, иә. Жоқ, Шахмырза. Сол айт енді. Ол дүние керек емес, мен оны өзіне де жазғанмын, мен ешқашан шығармаймын, и керек емес ол нәрсе деген секілді. Ол саған больше. Сол қандай қанса сұқсаш енді Жандәулет аға, сен одан да қатты жаман. Жұмыс жасайды дедің ғой, бір жұмысқа байланысты. А? Не болды, неге шолып кеттіңдер? Жоқ, мен пышағыңды шығардың ба? Тұқсай енді, сұқсай деп айтсын. А, түсіндік. Енді де, ана, дасталы ошы рештеп отсың ғой. Жоқ, үйті, ондай жаман ойға салмаңдар. Ал енді, қызға айтыпсың, егер қоймасаң, онда нетем деп, жындағы, осылай болады деп. Енді, қыз қоймады. Ал, енді, әрекет. Болады, Шахмырза, ол нәрсе. Мен сен қош шығарам деп отырған, мен емес қой. Мен шығарған жоқпын ғой болды мен. Егер шығарсам, пожалуйста, айтыңыздар, сен шығарып тастадың ғой сторисқа деп. Сен уже шығардың. Как минимум, Назгүл бір сурет көрді. Иә? Как минимум, Назгүл бір сурет көрді. Уже шығардың ғой уже. Енді Шахмырза подругасы ғой. Ол қазір подругасы, ертең бір жігітке таласып қалса, уже жауы болып кетеді ғой. Бітті ғой. Сен білесің ғой, мына студияда талай рет болды ғой ондай дүние. Кезінде Медина мен Жанел де өте қатты құрбы еді. Қазір енді сөйлесіп бастады. Өзі айтса айтсын Шахмырза, бірақ мен шығарғаным қате болып қалды. Айтып отыр, өзім айтам деп келген жоқ қой бұл жаққа. Сен қорқытқаннан кейін келді ғой. Енді А дедің бе, бұ енді. Және менде мынандай сұрақ. Кеше айтады, кеше дейді, қыздың абыройын ойлап, мен оның барлығын үндемей тыныш отырдым дейді. Не өзгерді? Мен қыздың абыройын ойламай қалдым ба қазір, түсінбедім. Мен емес қой өзгерді отқан, өзге отыр ғой. Жоқ, енді қорқытқаннан кейін келіп отыр ғой, Назгүл уже бір. Ой, Шахмырза, оны істейтін болсақ, сол кезде ақ істеп тастайтын едік қой. Мен сіз қазір бір дүние түсінбей жатсыз да, Назгүлмен сөйлесіп болғаннан кейін өзіме жеке сөйлестім, өзіне дұрыстап түсіндірдім, ей, бұның қате болады. Назгүлге сурет жібердің ба? Ау? Түсінбедім. Назгүлге сурет жібердің ба? Иә. Ақпарат кетті ғой. Жандәулет, жаңағына WhatsApp-тағы переписка Назгүлге фото жібергеннен кейін ба, дейін ба? Ол дейін, бірінші не деп. Жоқ, бит, Альмира, қарашы. Түсіндірші бізге, қандай мақсатпен келдің, не айтқың келіп отыр соның бәрін айтшы. Просто бізге айтып берші, содан кейін бізге түсінік болады. Қазір тым түсініксіз. Жарайды, айтамын. Мен қандай мақсатпен келдім? Біріншіден, маған солай айтқандықтан келдім, боп салғандықтан. Мен сенің фотоларыңды саламын, үйтен бүйтем деген соң. Назгүлге біріншіден менің фотомды, яғни адамның фотосын өзінің рұқсатынсыз біреуге жіберуге, немесе бір жерге жүктеуге болмайды. Екіншіден, шықса да, не болса да. Екіншіден, мен ақиқаттың болған қалаймын. Андай, мына жақта бәрі маған жабылып кетті да, сен өтірікшісің, өз ойыңнан шығардың, сен су айтсың. Ал мен өз ойымнан сені шығарып отырған жоқпын, мен барымды айтып отырмын. Және менің ойымша... Өте ақылды бір іс жасадыңыз негізі. Неге келдің деп отырсың ғой? Негізі мен мысалы дәл сіздің орныңызда болсам, мен де солай жасайтын едім. Енді қалай адам қорқытып жатыр, мен қазір сенің масқарамды бүкіл әлеуметтік желіге жаямын деп. Ол тек қана маған айтылған ақпарат. Содан кейін ол өзінің енді ресми парақшасынан емес, енді
Үйтіп бүйтіп анаған жіберіп, мынаған жіберіп, бірдеме қып шығаратын шығар әлеуметтік желіге. Сондықтан халық кімнен шықты шығатын болса, кім істеді, қалай істеді, ертең шығып кететін дәреже болса, жауапкершілігін өз мойнына алсын деп қыз эфирге келіп өзім айтайын одан да деп отырған шығар. Мына жігіт мені қорқытты, айт десеңдер, мынаны айтып берем деп. Ертең хатып жауапкершілік алатындай бір дүние болсын деп. Екінші фактор. Жігіт іштеңеден қорқпаса, ол шындыққа жанаспайтын дүние болса, немнеге бопсалайды? Бұл жерде мені қарап отқан бір бопсалауға қатты қатшық осы жерде тұрды да, әркім өз шешін деп кетті. Кетті, иә. Қыз одан қайттан бастады. Осылай осылай болды, осылай. Сосын Жандәулет айтты да, ойымша, ала салсыншы. Мен тұрып айтпай қойсын деп ша. Егер сол жақтан болса, мен ала салсыншы деп нүкте қойса күшті. Иә, қоймайтын болса, менде де бар ақпараттар, оны айтқысы келіп отқан заттар менде де бар деп просто ескертті. И жіберді. Бұл бопсалау ғой бірақ. Бұл бопсалау. Ескертті енді, ескертті. И жіберді. Ақпарат. Мен өшірсем, бұл тема жабылып қалатын сол жерде. Жоқ, до конца бұл жерге қайта қайта. Сіз ойлаңызшы, бір жерде отырдыңыз. Или екеулерің бірсе ұйымдастырып жүрсіңдер ма қыздар? Ештеңе ұйымдастыру ойыңызға содан басқа дым келмей ма? Сіз мысалы бір жерде отырдыңыз, күйемен кеттіңіз арғыртай. Сізге халық мына жақтан жазып жатыр, өтірікші, суай, анау мынау деп. Жалпы, күйе бар екен деп, күйем бар дейсің. Шала салшы деген әңгіме болған жоқ. Нақтылай бопсалау бопсалау сөздері болды. Фотоның өзін жіберіп, және де Альмираға айтқым келеді, ол егер интернет желісінен алынған фото болатын болса, ол тарала беруіне көрерменге өз шешімін шығарсыншы. Біз ана әуелгі бопсалау мәселесін қайтадан экранға шығарып, қайтадан бір оқып шығайық. Е, мына жерде бет бақтырмай отыр ғой, бопсаламадым деп. Қайтадан анализ жасайық онда. Жоқ, болды ма? Хорошо. Жоқ, мен мойындап жарайды, ол мен бопсалау емес, ол жай ғана ескерту болды да. Және ақпараттың кетуі болды, мойындайсың ғой. Иә. Ақпарат кетті уже Назгүлдің қолында. Назгүл уже қанша мың адамға жібергенді бір Аллаға мәлім. Жоқ, Шахмырза, ол Шахмырза ол жібере алмайды ешкімге. Ой, қойшы, қайдан жібере алмайды ол? Бүгін дос, ертең жау. Білесің ғой енді. Өзің Қазақстан деп мазақтап отырсың ғой бізді. Подругаңа сторингісінде алып тастай салсын деп айта сал, қазір мен фотоларды салсам, вообще жаман болады. Білесің ғой подругаларың қайда жұмыс жасағаның. Оның арын абыройын сақтап барынша шыдадым, қой десей оған деп міне кетті міне бірінші дәлел. Дұрыс па? Бұл бер жағы менде еще видеолары бар деген дүние міне бопсалау емес пе? Бұл бопсалау емес пе? Бопсалау ма? Енді қызды қоймай тұр ғой, өзі де Жандәулетті қайта-қайта жамандап отыр да. Жоқ, жалпы сен мен жамандап отқан жоқ. Ойлап келмеді ме бір абыройым түсіп қалады ау, или саған бәрібір ме? Сізге бәрібір ме, ақиқат асылмай қалса? Сіздерге үйреніп қалғансыз ғой, мен өтірікпен. Ойында бар. Так, ақиқат бар. Мен елдің алдына шығайын да, міне менде ақиқат. Тыңдаңдар дейсің бе? Бірақ біз үнемі айтушы едік қой саған, сен қатысушы болғанда да. Ей, айналайындар, сүрінбейтін тұяқ жоқ, бірақ біреу айтқанша өзің айт. Біреу айтқанша, біреу мойындатқанша өзің мойында. Бұл затты енді мына жаққа келіп айту ұят сияқты кішкене. А сен білесің ба не? Көріп отырмын міне. Қандай зат? Жаңа оқып отырып қой. Қандай зат? Фото жүрді. Не түсіндің? Ал енді онда сенден сұрайыншы. Яқта. Яқта болып отырған ақпараты қандай? Мен білмеймін нақты екен, бірақ мына жерде фото қайда жұмыс жасайтындарын деп тұр ғой. Аха, қайда жұмыс жасайды? Мен оны білмеймін, бірақ не үшін ол келіп неғылғысы келіп тұр да қайта-қайта. Сен қайда жұмыс істегеніңді айтқың келіп тұр ма или? Қайда жұмыс істепті? Білесіңдер ма? Шахмырза, былай Нұрланға айтайыншы, иә, сен Нұрлан айтып отқаныңды рас шығар, бірақ бұл жерде кішкене әділдік болғанын қалады ғой деймін. Өйткені қыз мойындады, а Жандәулет мойындамады. Біз қалай танимыз? Аппақ Жандәулетті танимыз. Даже, допустим, сол мойындағанның өзінде Жандәулет, біз білетін Жандәулет ана жерде былай сұхбаттасайық, анау мынау емес. Сен білгеннен кейін оған қызығудың орнына қарындасым деп ақылыңды айт та, сыйластықпен танысы тоқтатуың керек. Сен не істедің? А сен дәлші басқаша жаман арам пиғылдарыңды орындауға әрекетке көштің. Ол дұрыс емес. Біз танитын Жандәулет ондай емес. Ал сен соның өзінде өзіңді аппақ қышып шығарғың келіп жатыр. Сол қызға ұнамады. Мысалы жігітке ақпарат келді, қызды ұялып болды, үндемей қоя салуға болады, кездеспей қояйық деп. Оны не үшін талқылау керек ол кездесіп? Шахмырза, ақпарат бар болса, кішкен қызда кіші ұялып бейді. Ақпаратынан ұялмайды Нұрлан, значит, қыз өзінің өткен өмірін және өзін қабылдай біледі. Шахмырза бізге айтады ғой әрқашанда, сендер өз өмірлеріңді өздерің қабылдауларың керексіңдер. Өткеніңнен ұялмау керексің деп айтады. Сосын Альмираға айтты, сайтшы. Мына жерде адам ғана қарап отқан жоқ. Басқа адамдар да қарап отыр негізінде. Сен көшеде жүресің, сен бетіңе келіп, сен осындай қыз емес болсаң, саған приятно? Сіздер Нұрланның сөздерін дұрыс түсінбей жатсыздар. Нұрлан айтып отырды, қыз ау, маған бәрібір не ақпарат анау мынау, болашағыңды ойлансаң, жерден тұрмысқа шыққанда да үлкен мәселе болады ғой. Енді ертеңіне әсер етеді ғой, яғни
бұл жағдайды жаба салуыңа да болатын еді, болашағының кепілдігін ойлап деп айтып отыр. Бұл жаңашырлықпен. Я түсініп отырмын. Я, яғни дұрыс түсініңіз жүрей ме? Бірақ та андай ғой. Сіз ақиқат деп келдіңіз, түсінеп білемін. Шахмырза, ақиқат басқа нәрсе. Жалпы былай жасайықшы, Шахмырза. Жандарбек, қарашы, мына жерде қара. Альмираның орнында қаншама, мысалы, қарындастар, ойландар, сендердің қарындастарың Альмираның орнында болса, қаншама қыз келіп кетеді. Кеше ғана тағы бір үміткер келді. Сенбей саған, мысалы, ол шындық болатын болса, ол үміткерге де не істейтінін кім білсін, мысалы? Жоқ, өйтіп, Бану олай нетпей-ақ қойшы, пожалуйста. Негізі қателік ең басында Жазирадан басталып тұр ғой. Жазира кеп барлығын айтқан кезде мүмкін барлығы ары қарай. Галина келмеспеді, иә, сіз келмейтін бе едік, бірақ Альмира қараңызшы, сіздің бір қателігіңіз ол, мысалға, егер сіз осы жаққа келіп шындықтың барлығын айтамын десек, бәріміз дәлел сұраймыз шын мәнінде. Мен сізге сенгім келеді, бірақ дәлел көріп тұрған жоқпын мүлдем. Неге? Өйткені өзіңіздің айтып жатқан әңгімеңізде де бір қисындау нәрселер өте көп, өткенсіз ары қарай бесағын білмеймін неге. Өзіңіз былайша айтқанда домогательство болды сізге қарай, сіз соны жұта салып, как будто это для вас нормально, сіз дальше бесағашқа кетіп қалдыңыз ол адаммен. Сосын мен аяқтай салайыншы, егер дәлелдегіңіз келсе, Жандаулет сізге жазбасын мейлі, бірақ сіз Жандаулетке жазсаңыз болады ғой. Неге маған ондай отношение жасаватсын? Мен сонда сенің көз алдыңда қандай адаммын деп кішкене болса да Жандаулетті әңгімеге шығарып болып дәлелмен келсеңіз, 100% сізге бәріміз сенетін едік. Бұл жерде сізде дәлел жоқ мүлдем. Мен расымен ақымақпын, бір дәлел іздемегенмін. Мен кәдімгі ана жақта шырылдап кеттім да, и мен ана жақта алдында маған сенбеген кезде. Мен сізге қарап, мен айта алмаймын то, что сіз сізге тиіскен жігіттің қасында үндемей қала саласыз деп. Мен сізге қарап ондай нәрсені айта алмаймын. Я вот сізді вижу, ондай жағдайда айғайды шығарып, кинотеатрдың ішінде басталған жерде адамдар отыр. Сол жақтан бастап барлығын шығарып, барлығын ашып тастап істегеніңіз жақсы болушы еді, бірақ білмеймін неге сіз ешқандай дәлелсіз кеп шынымен де адамның ойына бір ойдан құрастырған. Шынымды айтсам, бесағашқа дейін бірге жеткендігіңіз маған да күдік салады. Шын айтамын. Мен де былай айтайыншы, мен сізге мысалы сендім деп елестетейін. Және сіздің орныңызда менмін деп елестетейінші. Мысалы тіпті кинотеатрдан шыққаннан кейін көлікте болса да бұл жағдай. Енді болған сәттен кейін примерно бір 30 секундтың ішінде кетесің ғой. Яғни сіздің жауабыңыз ана жігіт есіне келеді, жиятын шығар, адам шығар, анау шығар, мынау шығар деген енді кішкене маған ұйқаспай тұр, шынымды айтсам. Өйткені енді мынау қалпына келетін шығар деп өзіңіздің өміріңізді қауіпқа төндіресіз ғой. Егер мен ұйқастырып бір өтірік шығаратын болсам, иә, бұндай күдік, ойға күдік алып келмейтіндей нәрселер айтатын едім ғой. Мен бес ағашты айтпайтын едім, мен екінші машина туралы айтпайтын едім. Білмеймін енді. Бәлкім былай болған шығар енді. Әрекеттердің барлығы егер рас шынымен де солай болса, болған сәтте ешқандай бір қарсылық танытпай шыққаннан кейін анандай эффект лестницы дейді ғой. А не болды бұл жалпы деп ойланған кезде, ой, что-то мынау дұрыс болмады, мынаны айту керек деп, содан кейін келіп ертеңіне эфирде айтқан шығар. Солай болды ма? Жоқ. Обиженный қыз бала, Альмира, обиженный қыз бала, мысалы, көңіліңе тиді, иә, ол нәрсе шыққаннан кейін даже деш, бес ағашқа бай, жетіп алдың, одан кейін шықтың, бәрін ойында ойластырдың, и саған это обидно, жазасың ғой, Жандаулет, басың істей ма сенің? Жоқ. Сен бағана ғана не істедің? Есеп сұрайсың. Иә, неге ондай әрекет істедің? Мен сен көз алдымда сонда, сен өзің айттың, машинада отырған кезде хиджабта қыздарға осындай әрекет істемейсің, маған неге істеп отырсың деген сөзді жазбайсың. Жоқ, мен айта кетейінші, бұл жерде андай нәрсе сияқты. Жандаулет ақпарат біліп қойғаннан кейін қыз білген білді да, и содан кейін бір атака жасаған сияқты да, осы жерге келіп просто лучше айта салайын деген. Бұл жерде талай пікір айтылуы мүмкін, бірақ кешегі әңгіме оқиға болды ма, Жандаулеттікі рас па, Альмиранікі рас па, бұл да жауапсыз қалады. Бәрібір бұның жауабын табу мүмкін емес деп ойлаймын негізі. Әр адамның өз пікірі бар, сіздің де өз еркіңіз, кімге сенесіз. Бірақ мәселе онда емес. Енді айтыпты, егер қоймасаң, мен қазір ақпаратын шығарамын деп. Қыз қорықпай отыр, шығарсын шығар деп. Енді не ақпарат, қазір нақты Жандаулеттен сұрайық, шығарсын, көрсетсін, көрсеткісі келсе, жоқ әлде көрсеткісі келмей ме? Сіз кінәлі болып қалып жатқанда түсінбей жатырмын, неге? Не тұр? Микрофонға айтшы, қалай неге кінәлі емес? Неге кінәлі емес, мысалы? Екеуі де кінәлі ғой енді. Міне қаран, мен по факту айтайын. Давай, фактыңа факты ма? Жігітке ақпарат келеді. Сөйтеді, ол қызбен сөйлеседі. Осылай-осылай сырласамыз ба деген сияқты. Қыз кетер емес болады. Кез келген ер азамат мысалы анандай ақпараттан кейін, жаңа енді естіп қалдым мен осы нәрсе екен деген сияқты, анандай ақпараттан кейін арам оймен барады оған. Тем более қыз сырласайық, үйтейік бүйтейік, мен сізге ана өлеңді айтып берейін деп отырған кезде кез келген адам солай ойлайды. Олжас, ол дұрыс емес. Немеге дұрыс емес? Жоқ, не важно қандай қызда прошлое болды, никто не имеет права оның прошлоена сылаться етіп, қызға оқитұрқы әрекет істеуге ешкімнің хақысы жоқ.
Жоқ, бұл жерде Жандалетан зорлап жіберген жоқ қой? Жоқ, мәселе жоқ. Сен қазір айтып отырсың, иә, оның прошлый деп. Иә, өзі айтып отыр, қателестім деген сияқты. Бірақ менің таң қалатын нәрсем, неге сол момент это для неё было нормой? Неге ол сол моментте телефонды ал, мен білмеймін, мен не істеймін. Киім түгіл телефоным сол жақта қашып кетеді, қалып қалса да машинаның ішінде мен кетіп қалатын едім ол жерден. Негізінде жаққанда қарашы, именно бұл қызға қатысы жоқ енді. Жалпы айтайықшы, кейбір қазіргі қыздар енді естіп жатыр ғой, талай жаңалықтардан да жігіттердің білдіргені байтырсын, қыздардың бұл тактикасы емес пе, жаңағы белгілі бір жігіттің абыройын төгу. Жалпы ол жігіттен бір ісі іске аспай қалады да, одан кейін жай ғана бір ақша жасап алу деп айтып отыр ғой. Мен ақша жасап алғысы келетін бір ісі іске аспай қалғаннан кейін естіп ал алдында позорын шығарып кету ол мен сол үшін айтып отырмын. Егер де шын мәнінде оған ол сол нәрсе тиді, жарайды, бәлкім машинада емес, иә, бірақ как можно, қандай қыздың ойында мысалға бар ондай нәрсе, Жандәулеттің жасаған әрекетінен кейін ол өз-өзіне келеді деген, ондай әрекеттен кейін қандай еркек өз-өзіне келеді? Мысалға, иә, ол для неё это было нормой, одан кейін ойланды, дұрыс емес екенін білді. Білет, любой жерде доказательство болу керек. Даже если ол заявление жазған өзінде, ол доказательство апару керек. Я, мне вот доказательство осындай болды. Неге Жандәулетпен сөйлескен жоқ? Жандәулет, неге олай істедің маған? Жоқ, Ақкенже, неге доказательство деп бір сөз төрт рет қайталай бересің да? Қысқа нұсқа айтшы, мысалы менің наразылығым бар. Неге дейсіңдер ғой? Қыз эфир бітеді, бәрі тоқтайды, осылай-осылай ақ-қарасы анықталмай қалады. Ол неге Жандәулет туралы ақпаратты өзінің Инстаграм желісіне салады? Маған сол қызықты. Жабылды ма? Жабылу қазан, жабылу күйінде қалсын. И одан кейін Жандәулет жаңағы өтініш жасаса да, оған айқайласа да, ұрсса да, өзі біледі. Егер де мен жайлы біреу осылай ақпарат салып ататын болатын болса, мен неге жаңағы құқық қорғау органдарына жүгінетін едім, маған үстінен заявление жазып жіберетін, мен туралы ақпаратты Инстаграм желісіне салып жатыр деген сияқты. И қыз салды ма? Жандәулет те салуға құқылы деп ойлаймын мен. Мен қазір қыздың тактикасын кішкене түсініп тұрған сияқтымынша, бір білмеймін қалай айтсам екен, бір танымал адамды үлгі ретінде көріп өзіне танымалдылыққа жинағысы келіп тұрған сияқты. Негізінде YouTube желісінде көп адамдар бұл қыздың жаңағы аккаунт желісінде тауып алып барлығын зерттеп тастаған екен, өйткені прям талқыланып жатыр, және де шынымен де сол танымал адамның ізін жалғағысы келетін секілді деп айтып жатқан жайы бар. Адамның емес, уже адамдардың деп сөйлейтін болдық қой. Адамдар болып кетті ме? Сол бірақ адамды біледі екен бізде негізінде әзірге. Адамдарды білмейміз. Басса әйтеуір қайтсам екен. Егер де мақсат сондай болатын болса, онда ұятты дүние екен. Бірақ та ол дүниенің өз егілді мақсаты болса, мүмкін қатысушылар айтпай отыр ғой енді шындықты. Жандәулетті айтпаймын деп бас тартып отыр. Өзі айта салар ма еді, кім біледі, иә? Жоқ, мен де айтпаймын, бірақ та иә, ол дүниені мен де көрдім дегендей. Бірақ дегенмен де ой, Олжас, не бойымды бөліп жатсыз микрофонсыз? Не, көргің келіп жатыр ма? Кешірім сұраймын, просто қызық болып жатыр, қандай зат екен Жандәулет. Жаңағы өзі айтты ғой, естіп қалдым кетіп шығасың деп. Оны несін көресің? Нақтырау, бірақ дегенмен де иә, енді қыз өзінің айтар шындығын айтты, Жандәулет те айтты, бірақ та оны мойындап отқан Жандәулет жоқ, қыз өзінің қателігін мойындап отыр дегенмен де. Сонымен мәселе қалай шешіледі? Барлығы сәлден кейін, алыстамаңыз. Ортада Жандәулет пен Альмира. Жандәулеттің көрсететін, жоғалды айтатын ақпараты бар ма деген сұрақ. Жандәулет, көрсетсе көрсетсін, және бітекші жобаның бұл жағдайдағы позициясын айқындап кетейік. Мен ақпараттың шығуын соңына дейін айтындар деп талап ете алмаймын, талап етпеймін де. Неге? Түсіндіре кетейін. Егер сіз біздің жобаның қатысушысы болсаңыз, талап ететін едім. Өйткені сізге келетін үміткерлер барлығын білу керек деген позициямен. Егер сіздердің таныстықтарыңыз жалғасса, онда Жандәулет және оның туысқандары білу керек деп талап ететін едім. Бірақ сіз не таныстықты жалғастырмайсыз, не біздің қатысушымыз емессіз. Сондықтан сіз өз ақиқатыңызды айтуға келген бір адамсыз, ол ақпаратты шығар деп талап ете алмаймын сізден. Оның үстіне сізге жанашыр адам ретінде, егер болашағыңызға дақ кетілетін бір ақпарат болса, шығармаңыз деп айтқым келеді. Өзіңіз. Енді қалай айтсам болады? Түсінгенім бойынша бұл ақпарат бір қол жетімсіз ақпарат емес. Түсінгенім бойынша талай елге таралып жүр. Ертең ол бәрібір сіздің болашағыңызға әсер етеді. Бұны мен енді тек қана өмір сүру ғана қалды. Ары қарай Жандәулет, қорқыттың ба жаса? Жоқ, Шахмырза, ол мен басында ондай ниетім болған жоқ. Бәлкім я жазуда сол жерде сондай түсінік болған шығар, бірақ менің ішкі ниетімде ондай дүние болған жоқ. Мен жай ғана қыз соны түсінсе екен. Жарайды, мен оны шығармаймын, Шахмырза, шығарғым да келмейді. Мен ер азаматпын ғой, маған сөз келер, бірақ мен өкінішті ол уже бір адамға кетіп қалды.
Хорошо. Ол бір адам, бірақ бүкіл ел емес қой. Жапондардың бір мақалы бар, жаңағына біздің Ескендір аға айтып отыр да. Екі адам білген затты ит те біледі дейді. Шахмырза, енді бұл жерде мен жамаат топ қаласылайын. Ең дұрыс сол болады. И оны шығарғым келмейді сөздің ашығы. Енді қызғайт, менен шықпайды те кішкене. Шахмырза, мен бұған өзіне де жазған, мен шықпайды, мен іш жағын шығармайым, уайымдама, өйткені ол нәрсе маған қараны саған көбірек мүйіз тиіп кетеді. Біз ер азаматтары іштеңке алмайды, бір сөз бар, екі сөз бар, ұмытылады, бірақ қыз баласы оның ертең өмірлік дақ болады деген секілді, мен бұған әдемілеп түсіндірдім. И одан екеуміз ол жерде әңгімені түсіндіріп, болды, сау бол деген әңгімеге келген болатынбыз. И қазір елге де айтатын дүнием, егер неше түрлі комментарий болады, мен бәрін ақтағым келмейді, біреу жасады дейді, біреу жасамады дейді. Сондықтан да бұл өзім шешімім, иә, шығарым келмейді ол нәрсені. Бірақ ең қызығы, кеше Жандәулет ашқын айтайыншы, мен саған сенген едім. Бірақ енді бұл бопсалау мәселесіне көшкеннен кейін мен саған кішкене сенім кірмей қалдым. Неге? Өйткені қатысушылардың жартысы біледі екен ғой ақпаратты. Қызық. Таныстық жалғаспайды ғой, иә? Болды ғой, айтарыңыз осы ғой. Бізге реніш жоқ қой. Кеше тоқтаған еді. Болды, жарайды. Қоштасай. Иә, құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз тамам. Бізбен болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Бұйырса, ертең сағат 12:00-де НТК телеарнасында кездескенше, сау болыңыздар, бір болайық.